Қалайсыз апа? Шүкір, уайымдамаңдар. Кешегі үшін айып етпеңіз. Артық кетіп қолым. Құлыным, кешірімді менен емес әкеңмен сұрай ғой. Уайымдамаңыз. Егерде бірдеңе қажет болса айтыңыз, міндетті түрде әкеліп беремін. Маған не қажет дейсіңдер? Дәрігерлер жағдайым жасап жатыр. Жалпы мен үшін әуре болдыңдар ғой әбден. Өш қалема қайдағын айтпай. Әуре болған нес? Қажет десем, мен сенің қасыңа келіп жатайын. Ана, төсек босып тұр екен ғой. Жаным Айрайхан, сенің осы ақ пейілің мен көңіліңді, қамқорлығыңды ешқашан ұмытпаймын ғой. Апа, тәуір болғаныңызға бар ғой, қатты қуанып отырмын. Құлыным сол, құлыным. Рахмет, құлыным. Қалиман жанында мен өзім болам. Сен алаңдамай жұмысыңа бара бер. Жақсы. Тәуір болғанша мен де міндетті түрде келіп тұрам. Апа, сізді кешіріңізші мен. Балам, саған не болып жүрсіз? Әкеңе айтқан ауыр сөздер менің де жаныма батты. Ол біздің жағдайымыз жасау үшін күн түн демей еңбек етті. Бүгінгі сенің шалқып жүргенің соның арқасы. Әкеңнен кешірім сұрап алам. Ол да алаңдап жүр. Жақсы түсіндім, апа. Амантай! Ауаға! Сен қайта жоқ болып беттің, көфең сағындық бұл? Ол жүргенді бармайтын шығарым. Мүлдем келмейсің бе? Ауаға! Мұнауын қиын болды ғой. Екеуіміз енді араласып, ағарлынылы болып жүредік. Не болды, бір жерің ауырып қалды ма? Жоқ, басқа бір нәрсе. Амантай, сен қазір қайдасың? Үйде. Сен үйді қой. Қазір екеуіміз кездесейік. Отырайық. Өзім төлейм. Әке. Кеше түнде артық кетіп қалдым.
Айып етпеңізші. Жұмыста неше түрлі жағдайлар болып жатыр. Басым қатып кетті. Кешіріңізші. Балаң келіп кетті ме? Е, рахмет. Ерден, мен Аңсарды ақтайын деп жатқаным жоқ. Бірақ енді балаң қой, бір жолға кешірші. Ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің деген. Кезінде әкешем шырылдаған кезде құлақ ас болшы. Айналып алдыма келді. Біз кәсіп ашқан кезде қиын жылдар болады. Бәлкім балаңның айтқанда дұрыс шығар, жұмыс жұмыс деп жүріп. Нашар екен болған шығар. Қойшы қайдағын айтпай. Енді балалықпен айтылған бір сөз. Қазір өзі де өкініп жүр. Қалайсың, жасын? Жақсы өзің. Жақсы. Назымнан хабар бар ма? Ешқандай. Кеше кешке жұмыста көрінбедің ғой. Иә, ертерек қайтып кеткен болатын. Сен менің орныма жауаптысың. Кететін болсаң, ескертіп кетуің керек еді. Жоқ әлде ренжіп жүрсің бе? Неге ренжуім керек? Білмеймін ғой енді, соны сенен сұрап отырмын ғой. Бәрі дұрыс, Аңсар. Айтсаңшы. Мен тергемейтін шығарсың енді, айтып тұрмын ғой, бәрі дұрыс деп. Жоқ, мен тергеуші емеспін. Бірақ сен менің қол астымда жұмыс жасайсың. Жақында бір жобаға басшы етіп тағайындадым. Сондықтан барлық нәрседен мен хабардар болуым керек. Сол жобаға тағайындағаныңа өкініп жүрген сияқтысың. Қаласаң, бас тартайын. Қаласаң істейтін, қаламасаң істемейтін болсаған балабақша ма? Білмеймін ғой, сенің кейбір істеп жүрген қылықтарыңа қарасам солай сияқты. Назымды айтып тұрсың ғой. Жоқ, мен ешкімнің атын айтқан жоқпын. Сен мен кекететінде кімсің? Қалтаңда көк тиын жоқ кезде. Жұмысқа кім алған әлде ұмыттың ба? Аңсар, жақсылық жасадың ба, міндетсің бе маған? Әлде барлығын есеппен істеп жүрсің ба? Кел. Опты. Қайда? Көрінбей кетті ғой. Білмеймін. Маған ешкім ештеңе түсіндіріп айтқан жоқ. Тек Жасын мырза Назымның жұмыстарын бітіре берсін деді. Сен әлі ештеңе білмейсің. Назымға хабарластың ба? Жоқ. Қыздар, жұмыс уақыты аяқталды. Мен кеттім. Мен де. Жақсы.
Ауыз ти балам. Жасым. Әнді олып тапа. Ой, жасынтайым үйленіп. Осы үйді кішкентай балапандар жүгіріп жүрсе. Сендерді босатып, немерелерімді өзім бағатын сияқтым ғой. Таң атпай тамақтарын дайындап, алаңсыз ойнатып, қыдыртып, жанымнан бір ерік қалдырмайын, бұйырса. Апасының тәрбиесін алған балалар жаман болмайды. Әйтеуір келін жан қызғаныш жүрмесе болды. Жоқ, апа. Менің ғанам ақылды ғой. Жай қалжыңдап жатырмын. Сендер тезірек үйленіп, балалы болса деген оймен айтқан әңгіме ғой. Қызметің өсті, бұйырса үйленесің. Мүмкін үйді кеңейтесің. Мұна үйге бәріміз сыймаймыз ғой. Айтпақшы, аңсар қалай? Жұмыстарың көбейіп, ол да сен сияқты шаршап жүрген шығар, ә? Е, апа, шаршап жүр. Орсақ дәмді болыпты. Мен барайын. Жақсы. Тыныш қана кетейін деп шештім. Мен енді ол кеңсеге бармайын баға. Сенде қай-қайдан айтып. Жап-жақсы үйреніп қалған жерің еді ғой. Бәрі адамның ойлағандай бола бермейді ғой, ағай. Әлде біреу бірдеңе деді ма? Иә. Кім? Назым. Назым? Осағаныз? Назым ба сенің құпия ғашығың? Әй, ол аңсардыңыз ғой. Жарайды, мен қайттым. Болды. Қойын болды. Қалжыңдадым, не болды саған? Сен қалжың түсінбейтін болыпсың ғой. Ой, аға, сізде қалжыңдайтын кезде қалжыңсыңызшы? Жарайды, болды. Қойш, болды. Байқамай қалам. Ал, не дейді ал, айтшал, не дейді назым. Ой, апа, сән қой, мен бе десем, сізді дүкеннен шығару қиын болды ма? Несі бар? Мен де әлі жаспын ғой. Оның үстіне сендей сұлғыздың жанында жүруге сай болуым керек. Рахмет. Ана аңсар бар ғой. Аспандағы ай қолына түсіп тұрғанда әлдеғандай болып, енді жүріп асығатып. Аңсарға не болды? Райханмен сөйлескен. Баламның мазасы қашып қиналып жүр деп қынжылысын айтты. Аяп кеттім. Өткенде ғана бәрі жақсы еді ғой. Сол, жақсы болмай тұр ғой қызым. Аңсар жұмысына салғырт қарап, үй ішіндегілермен сөзге келіп, берекесі қашып жүр екен. Адам өзгерейін десе, аяқ асты ғой. Аңсар жақсы бала. Бірақ қазір неше түрліні естейміз. Бір жаман жолға түспесе екен, Райхан оны көтер алмайды. Сол аяға. Назым жылдар бойы күткен сезімнің күл талқанын шығарды. Жағдайың қиын екен. Жоқ, анаға. Ау. Мен Назымның маған деген сезімі жоқ екен, әуір сынақ білетін. Ау. Бірақ адамда үміт деген болады ғой. Маған деген сезім оянып қалар деп күттім. Кеше күткен сол сезімнің нүктесін қойды.
өмірімнің астан кестеген шығарды. Дос болып қалайық дейді. Жағдайым мүшкіл. Амантай, еңсең түсірмесеңші, жігітсің ғой. Әл, талай ғашық кездеседі, талай сұлулар кездеседі. Бұл енді өмір. Өмір деген осы. Өмір деген осы. Жасын, соңын кездері көп ойланып кететін болыпсын. Әлде, мені апанмен таныстырғанын өкініп жүрсін бе? Дана, олай емес екен өзің де білесің. Онда неге көңіл күйін жоқ? Шаршап жүр. Бәрінен шаршадым. Не болды? Қанша жылдан бері доспыз, маған айтқан сөздерін естісең? Ансар екеуінің араларында бірдеңе болды ма? Мен ол жерден жұмыстан кетем. Сәлем бердік. Сәлемансыз, Шахан аға. Жұмысыңыз қалай, Нұрғали ханым? Жақсы, жаман емес. Қалғандар қайда кеткен? Түскі тамақтан келмеді әлі. Аа. Сізге бір өтінішпен келіп отырмын. Аға, айтыңыз. Қолдан келсе көмектесейік. Мен бір інім бар. Аға. Жақсы жігіт. Қысық. Шаруаға да қырлы, өзің жеке бизнесі бар. Мінезі де жайлы. Содан? Енді сол бір қызға ғашық болған ғой. Сөйтсе ол қыз жүрегін жаралап, дос болып қалайық деген. Содан біздің балада маза жоқ. Жүдеп кеткен. Түріне қарасаң жәнің ашеттегі бар ма? Ол бала болған екен. Қиын болды. Амантай, Амантай. Амантай ма? Е, сол ғой. Онда мен қалай көмектесем? Енді сол бөлмедегі қыздардың ішіндегі естиярсыз ғой. Қарамағыңызда бойдақ қыздар жұмыс істейді дегендей. Енді солардың енді бір қызды алып, Амантаймен табыстырып, жеңгетайлық жасап жібермедік пе? Ой, аға. Қазіргі жастар біздің жеңгетайлықты қайтсын. Жоқ, сіз қателесесіз, Нұрғалым. Қателесесіз. Қазіргі үйленбеген жастарды табыстырып қосып жіберу қай заманда да сауапты іс. Не болды? Қанша 36 дедің? 36 литр. 48. Жоқ, 36 литр. Көп қой мен алып, Шоқанаға? Жоқ. 36 литр жетеді. Сіздер алдында 20 сұрағансыздар. 36 көп қой. Не? Қал. 36. Қайреке. О, Шасын, кел. Сені көруге әрдайым қуаныштымыз. Я, не шаруа, айта бер. Алындағы ұсынысыңызды орындауға дайын. А? Солай ма? Қайреке, әңгімен созбай тоқатеріне көштік. Дұрыс, түсінікті.
кәсіпте достық болмайды жасын. Сондықтан да кейін өкініп қалмас үшін өз мүддеңді ойлағаның жөн. Бұл флешкаға арнайы бағдарлама орнатылған. Компьютерге салсаңыз, кез келген құжаттарды автомат түрде көшіріп алуға болады. Нұргүл, бұл өте жауаптыз. Адам тағдырын араласайын деп отырмыз. Дұрыстап ойланайын. Әсел қалай? Әсел жақсы қыз. Тәрбиелі, момын. А, жоқ, болмайды. Неге? Екі момын қосылып, бақытты ғұмыр кешкенін көрмейміз. Қоймыз. Тіршілікте ебі жоқ, екеуі жүрет, жүрет, ақыр соңында ажырасып тынады. Ондай бар ма? Әйел мен күйеу деген бар ғой. Мінездері екі түрлі болу керек қой. Түсінесіз бе? Біреу от болса, екіншісі су болу керек. Лап ете қанда су. Сөндіре салады. Жоқ, онда ба? Күшті айттыңыз. От, су. Мысалы мен от болсам, сіз су болыңыз керек. Екеуіз күшті қапсады. Маған неге айтып отырсыз? Мен не қатысым? Жәй? Құныш. Бақытты отбасын құрудағы пайым бұл? Солай дейіңіз. Пайымыңыз жақсы екен. Мен шай алып білейін. Шай суып қапты. Нұргүл кетіреміз сияқты. Қашы мен қызметкерінің арасындағы әдеп сақтауыңыз сұрайын. Және де бұндай әрекет енді қайталанбасын. Назым? Үміт көрдім мен көзіңе. Көтерімді сөп өзімне. Қорқып жүргенде сезімде. Шаға? Болатын сияқты. О май
есіне шығып кетті. Бұлардың жұлдызынан аса келмейді. Арыстан мен тоқтың бастары бар қазанға сыймайды. Ондай бар ма? Бар. Тіпті ол жайлы ойламау керек, өйткені жастардың обалына алып жүрміз. Айын ше? Сұққы? Менің ішкі ойым айтады, сол аяның да жұлыз намаз келмейді ол. Дұрыс, мен ішін өлі. Айын алып келіп, сол салтанатқа ұзақтаймыз ол. Негізі, өзің ұстай білетін адам отбасында жақсы ұстай. Салтанат, ақ көңіл, Амантайға келеді. Бұл ұнды. Ал Амантай, себеп бізден әрекет сенен. Ешбір ғажап қызықтырмас менің жанымды, сен қасымда болмаса. Өмір азап солғын тартыр жүрек жалында, сен қасымда болмасаң. Түнде күліп тамы жытып таңда атпайды, сен қасымда болмасаң. Күнде түнді тартып алып нұрын шашпайды, сен қасымда болмасаң. Таура балатан дидарың қандай, қарай берем мен көзімді алмай. Жаутан қағатын жанарың қандай, арай төгетін алтын таңдай. Жаным, мені кешірші. Білем, мен сені қатты ренжітіп алдым. Бірақ маған сенсіз өмірдің мәні жоқ. Сен де менсіз өмір сүре алмайсың ғой, солай ма? Екеуміз бір-біріміз үшін жаралғанбыз. Бір мүмкіндік берші маған. Мен сені алақаныма салып аялап өтем. Рас айтам. Кешіресің бе? Қазір. Ал саған. Сонша қинайсың. Бұлай үндемей тұйықталып жүре бергенен еш пайда жоқ. Оның да қиналып жүргенін сезіп жүрсің ғой. Сөйлесіп көрсеңіз. Қашқақтай бермей. Қырсыға бермей, ақылға кел. Кейін өмір бойы өкінбес үшін, махаббатың үшін күресуің керек. Айтып болдың ба? Иә. Онда мен барып шайдайын дейін. Жұмысқа кешігіз.
Бізде қызықпыз, е? Неге? Ен тығылып, дайындалып отырмыз. Қазір кеңседен біреу шығып қалып, көріп қалса, ят болатын болды. Көрсе көре берсін. Сабақ өтеміз бе, қол ұстасып, қыдырамыз ба, өзіміз білеміз ғой, Нұрғыжан. Е? Е, жерейді. Жалпы сізге ағылшын тілін қандай деңгейде үйрену керек, алдымен соны шешіп алу керек. Қандай деңгейде болғанда енді жақсы деңгейде ғой. Енді оның бар ғой, үш деңгейі бар. Соны қайсысы дегенім ғой. Жоқ, Нұржан, маған оның кебар керек жоқ. Маған әйтеуір бір нан сұрап жайлайтындай бір сөз үйренсем болды. Сосын жаңа анау бастауыш, баяндауыш деп миымды ашытып керек жоқ. Жұмысым көп қой, басыман асады. Өзім білесің, уақыт жоқ. Ендеше былай істейік. Өмірде жиі кездесетін сөздермен бастасақ, иә? Сонда қалай? Қараңыз, жеке-жеке сөз қып жаттағаннан гөрі, сөйлем құрап жаттаған оңайырақ болады. Мысалы қараңыз, clock дегенім сол сағат, ағылшынша clock. Clock. Көлік, car. Бастық дегеніміз boss. Boss. Boss, where are you going? Деп сөйлем ретінде құрап жаттасаңыз тез меңгересіз. Boss, where are you going? Бәсе, неменеге мектепті ағылшынша білмегем десем, бізді дұрыстап оқытпаған екен ғой. Бөліп-бөліп, вай, өйік, өйік деп, оны жалғай алмай. Енді тіл үйренудің маған ыңғайлы тәсілі осы. Жалпы тіл үйренудің әдістемесі көп қой. Жоқ, маған осы ұнайды, маған осы дұрыс. Оны майдалап отырғанша, ана әлгі айтады ғой, бір қойып баққанша, бір отар қойып баққан жақсы дейді. Айтқыңыз келіп тұр ғой, не қылды? Теңеуіңіз күшті екен. Енді ауылды өскенбіз ғой, ауылдың тілін түсінеміз ғой. Жарайды, бастайық. Қараңыз, не жаздыңыз? Олай жазбайсыз. Сен болмасаң жүрегіме мұң ұя салады. Айтшы маған сүйген жаным кім құя алады. Алыстардан жүрсін де сен жадымда. Сүйгенімді неге жаным түсініп болмайсың. Әлемнің сан түрлі бояуына іштік сезімдер боялды ма? Сен мені бүгін бір ойладың ба? Ойладың ба? Ойладың ба? Әлемнің сан түрлі бояуына іштік сезімдер боялды ма? Сен мені бүгін бір ойладың ба? Ойладың ба? Ойладың ба? Ойладың ба? Ойладың ба? Сіздерге де ұнаса, лүпіл басып, пікір қалдырып кеттіңіздер. Жақында жаңа топтамалар келеді. Жаз күз мезгіліне арналған көйлектер және де тағы басқа киімдер сатылымға шығады. Ал менің құрметті оқырмандарым, тапсырыс беретін болсаңыздар, дәрекке немесе парақшада көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Сау болыңыздар! Осы сен дүкеннің шаруаларымен бос уақытында да айналысасың, ә? Шаршамайсың ба? Жоқ, шаршамаймын. Маған оқырмандармен тілдескен ұнайды. Парақшаларында неше оқырман бар? Бар болғаны 120 мың ғана. 120 мың? Көп қой. Көресің. Әлі бірнеше миллионға жеткіземін. Бұл тек бастамасы ғана. Сендердің парақшаларында басқа тақырыпты талқылауға болады ма? Қандай? Мысалға, экоәдет жайлы. Енді оны білмеймін. Бұл қазіргі таңда өте өзекті мәселе. Мен барған жерінде осы жайлы айтып жүрем. Шетелде де қатты дамыған. Енді жастар болып насихаттамасақ, басқа кім насихаттайды? Жарайды.
Сонда не істеу керек? Экомәдениет жайлы бірнеше ақпарат таратсақ болды. Бастықтарың қарсы болмайтын шығар. Солай сен қоршаған ортаны қорғауға өз үлесіңді қосасың. Әлемдік экология мәселесі данаға тіреліп қалса, жарайды. Көндік. Менің құрбым алтын ғой. Онда мен саған қазір экомәдениет жайлы мағлұмат дайындап беремін. Қой? Қой. Өзім жалғыз айтып бере алмаймын ғой. Екеуміз бірге шығайық эфирге. Бірге? Иә. Yeah. Жарайды. Не кесем болады? Қазір сән салонына барып, арнай шаш үлгісін жасап, кешкі көйлек киеміз. Әрине осылай. Әлеуметтік жел ғой. Иә. Қазір. Солай құлшағым. Ата! Оу! Құлшағым. Назымжан. Қошы қаным менің. Қызым, сен де осындасың ба? Қалай сәке? Шүкір. Сәлеметсіз бе? Есім бе қарақ. О, ботамау, мен сен әбден сағындым ғой, а? Мен де сізді қат сағындым, ата. Мен ше, сағынбадың ба? Сізді де сағындым, әпке. Байқаймын, бір-біріңді әбден сағым қалған екенсіңдер, а? Әке қалай, тәуір боп қалдыңыз ба? Шүкір, дәргерлер жақында шығарамыз деп. Жақсы болған екен. Отыр, айналайын. Мына өздеріңе айтарым бар. Қарақтарым, мен науқастанып қалды деп, жарғақ құлақтарын жасыққа демей шапқылап жүрсіңдер. Ниеттеріңе рахмет. Осы көңілдеріңнің өзі маған күш қуат береді. Иә, мен үшін алаң болмаңдар. Жұмыстарымнан қалмаңдар. Әке, сіз тәуір болып шықсаңыз болды, бізге басқа ештеңе керек жоқ. Иә. Yeah. Мен ризамын балам. Ризамын. Аталарың бір шешімге келді. Анау алма бақтағы үйді сатқан дұрыс болады деп шештім. Әке, бұл не сөз? Ата, мен... Иә, айналайындар. Сендер жақсы болсаңдар, менің көңілім тыныш. Әгір әке, немерелерімнің болашағы үшін қалаға қоныс аударамын десеңдер. Оған мен қонбасам, несіне ренжейін? Әке, болмайды, сізге таза ауа қажет. Жоқ, балам. Бұл шешілген мәселе. Бас кештен естігім келмейді.
Апа? Сендерді күнге шығарып алыш деп еді Назым. Ұмытып кетіппін. Енді кеш болып кетті. Ренжімеңдер. Мен Назым сияқты сендердің жандарыңды түсіне алмаймын. Табиғатым басқа. Шындарыңды айтыңдаршы. Сендерді Назымды түсінбейсіңдер ғой, ә? Өз айтқандан қайтпайды. Бірдеңе айтсан, тыңдамайды ғой. Мен оған жақсы болсын деп айтам. Айтсандар шиелеріне. Ансар жап жақсы жігіт. Екеу керемет жұп болады. Қойындаршы. Сендерден Назым сияқтысындыр. Бірден не айтсан, мұңқайы бөндемейсіндер. Бәрінің ренжішін көтеріп, жұбатып жүретін Дана бар әйтеуір. Болды! Дананы да шаршайтын кезі болады. Маған сөйлемендер енді ешқайсысын. Тұрындыр осылай, өздеріне жақсы болса. Double.